Алматыда есірткі жайлы ашық жарнамаға жол бермеу керек деген бір топ белсенді қызу жұмысқа кірісті. Бүгін 20 шақты ерікті медиа ауданына қарасты бірнеше мекенжайды арнайы аралауға шықты. Олар есірткіш заттар сататын сайттың мекенжайы жазылған шимайды өшіруге асық. Әптеп аяқ басқанның өзінде белсенділер 50-ден астам үрлі ұсақты жазбаның көзін жойды. Сорақысы сол есірткі жайлы мәлімет беретін сайттың жарнамасын әдетте жастардың өзі ақшаға жасайтын көрінеді. Аманат көмек қоғамдық қорының айтуынша серверін іздесе, шетелден шығатын сайттың адамдарды жазба қалдыру үшін ақы төлейді. Сондықтан әртүрлі жерге шымай қалдыратындардың өз жазу стилі де қалыптасып үлгерді дейді. В данном случае мы видим сайт. Мәселен, мына жерде тапсырысты алатын сайттың мекенжайы мен үстінде нөмірлер көрсетілген. Сандар жазбаның реттік нөмірін және салынған уақытын меңзейді. Яғни, бұл кейін сайтта жарнамалауға тапсырыс беретіндерге дәлел ретінде суретке түсіріліп жіберіледі. Бізді алаңдататыны жазбалар енді ескі тұрақжайларда ғана емес, балалар алаңында, дүкеннің сыртында, тұрғын үйдің кіреберісіне дейін қаптап кетті. Бұл есірткісіз қала бағдарламасы аясындағы шара жыл соңына дейін жалғасады. Бұл мәселеге қоғамның назарын аудару үшін еріктілер қыруар жұмыс істеуді жоспарлап отыр. Айта кетейік, акция осыған дейін Алмалы және Медеу ауданында өтсе, қыркүйекте қаланың басқа да аудандары қамтылады.